Өзгеде тақырыптар. Экспо 2017 көрмесінің комиссары Рәпіл Жошыбаев халықаралық көрме бюросында өзінің қорытынды есебін аяқтады. Ол ауқымды көрмеге қатысқан ресми мемлекеттердің және келушілердің саны, экономикалық әсері және үш айда ұйымдастырылған мәдени сауықтық шаралар жайлы нақты ақпараттарды мәлімдеді. Мы отчитывались по всем показателям. Халықаралық көрме бюросы талаптарының барлық тармағы бойынша есеп беріп, жоғары бағаға ие болдық. Бюро басшылығы Экспо 2017 көрмесінің жоғары деңгейде өткендігін айтып, алдағы уақытта бұл іс-шара өзгелерге үлгі болатындығын жеткізді. Сондай-ақ жиында болашақта өтетін, яғни 2019 жылы Бейжіңде және 2020 жылы Дубайда болатын көрмелердің әзірлігі пысықталды. Енді біз бір айдан соң халықаралық көрмелер бюросының бас ассамблеясында Экспо 2017-нің қорытындысы бойынша есеп беруге дайындалып жатырмыз. Сонымен қатар, бюро Экспо 2022 көрмесіне ұсынылған кандидатуралардың досиесін талқылады. Халықаралық көрмені келесі кім өткізетіні бас ассамблеяда қараша айында өтетіні дауыс беру нәтижесінен соң белгілі болады. Сондай-ақ, Рәпіл Жошыбаев халықаралық көрме бюросының бас хатшысы Висенте Лосерталеспен кездесті. Алла ол Қазақстанды жоғары дәрежеде өткізген көрме нәтижесімен құттықтап, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа оның көрме өткізу барысында үнемі қолдау білдіріп отырған үшін алғысын айтты.